Шымкентте қауіпті аймақтарда шомылу фактісі тыйылмай тұр. Жауапты мамандар оқыс оқиғалардың алдын алуға ұмтылғанымен жағдай оңалар емес. Осыған орай төтенше жағдайлар департаменті мен ішкі істер департаментінің қызметкерлері кезекті рейдке шықты. Оңтүстік Қазақстан облысында 41 су айдыны бар, оның 31-і су қойма, оны көлдер. Сол су айдындарының 37-сінде құтқару қызметі атымен жоқ, ешқандай бақылау жүргізілмейді. Ал Шымкенттегі ең қауіпті орын құрылысы әлі жүріп жатқан Бадам өзенінің жағалауы дейді мамандар. Жыл басынан бері осы Бадам өзенінде бір қайғылы оқиға орын алып, бір жас бала тұншығып жатқан кезінде полиция қызметкерлерімен құтқарылған болатын. Мынау ағыстың асты жағына қарай тура жанында шомылады, ағыстың асты жағында қарай қандай иірім бар екенін, оның астында қандай судың астында көрінбей жатқан қой тастар бар екенін ешкім білмейді, соның кесірінен аяқтары қыстырылып қалып, балдардың суға кету қайғылы оқиғалар орын алып отыр. Тиісті мекеме тарапынан алдын алу шаралары жиі жүргізіліп келеді, алайда нәтиже жоқ. Жыл басынан бері 32 адам суға батып көз жұмған, оның 18-і кәмелет жасына толмаған жеткіншектер. Рейд барысында тағы үнпарақтар таратылды, түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Мамандар сонымен шектелді. Шомылған азаматтарға біз айыппұл саламыз. Біз ескерту жұмысы, шомылуға болмайтынын айтамыз. Алыстан көрінеді ғой бұл жер. Алақандағыдай жаңа айттым ғой. Қашып кетеді. Ну, ұстаған соңда ол әке-шешесіне береміз кішкентай балалар болса. Бұл жерде мен анық, ну, примерно 10 шақты баланы жүр. Әке-шешесіне қосып беріп жүрдік. Әке-шешесіне түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Нұрлан Әлімбаев, Әли Мәлік, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.